шілде айнан бастап тұрғын үй иелерінің кооперативі болмайды енді тұрғындар мүлік иелерінің бірлестігі немесе қарапайым серіктестік формасына көшуі керек қалада бұл жұмыс қалай жүргізіліп жатыр тұрғындардың белсенділігі қандай өткен жылы үй иелері жаңа формаға көшу керектігі туралы заң күшіне енді оған сәйкес көп пәтерлі үйлердің ортақ мүлкін пайдалану жөндеу жүргізу сияқты өзгі жұмыстарды тұрғындар өздері басқарады өйткені сырттан келген үйімдар мүліктің тыңғылықты мен өзге де қажеттіліктеріне аса жауапкершілік танытпайды поступают мүлік иелері тарапынан пәтерлер кооперативінің жұмысына шағым көп болды жиналған ақшаның қалай жұмсалып жатқандығын бақылай алмаймыз деп алаңдаушылық білдіретін бұл заңның мақсаты тұрғындарды өз қаржысын бақылауына өз мақсат пайдалануға мүмкіндік беру қазіргі уақытта алты жүз жетпіс екі тұрғын үй жаңа формаға көшкен десе де үй иелерінің белсенділігі төмен өйткені өз араларынан төраға сайлау кеңес құру қаржы жинау сияқты жұмыстарда жауапкершілік алғысы келетіндер аз собственники мүлік иелері бұл мәселелер бойынша алпыс екі отыз үш жиырма екі нөміріне хабарласып кеңес ала алады немесе жүз тоғыз нөміріне хабарласуына да болады түсіндірме жұмыстарын тұрақты жүргізіп келеміз шілденің біріне дейін көп уақыт қалған жоқ сондықтан тиісті мекеме тұрғындар арасындағы бастамашы топпен кездесулер өткізу кеңес беру сияқты жұмыстарды алдағы уақытта күшейтеміз деп отыр жанасыл серікбол юрий белевский ертіс ақпарат